Барбали суретте. Парламент мәжілісі темекі қорабындағы шылымның зардабы туралы жағымсыз суреттердің көлемін ұлғайтуды талқылай бастағаны енді ғана, ал Қазақстанның сауда кәсіпорындарының қауымдастығы қазірден дабыл қағуда. Қазір заңға өзгертулер енгізудің қажеті жоқ. Ең бастысы осындай өзгертулерді сылтау ғып, сауда орындарын тексеру басталама деп алаңдаймыз. Темекі құрабындағы құбыжық суреттердің көлемін ұлғайтуға қарсы ұйымдастырылған баспасөз мәслихатында темекі өндірушілердің өздері төбе көрсетпеді. Заң нормасы қабылданса, талап ең алдымен темекі компанияларына қойылатыны түсінікті. Кәсіпкерлердің өздері сөйлей бастағанда бұл шудың түп себебі аңғарыла бастайды. Собрание премиум гламур пачкаларының жатқанына 2 жыл болды. Оларды қайда жібереміз? Темекінің зардабы туралы суреті бар темекілер шілденің 4-нен бері сатылуда. Сондықтан қазір суретсі темекіні күндіз шамен іздеп табу қиын. Бас сұққан бірнеше дүкен сатушылары бұл сұраққа таңданыспен жауап береді. Қазақстанды темекі түтінінен азат етті ұлттық коалициясының өкілдері темекі қорабындағы жаңалықтың біраз адамның зиян әдеттен бас тартқанына әсер еткенін айтады. 3 жылдың аралығында 1 миллионға жуық қазақстандық темекіні тастайды деген сенімдеміз. Жағдайды жіті қадағалайтын боламыз. Алайда саудагерлер мен шылымқорлардың пікірі сарапшылардікіндей емес, әрқилы. Суреттерге қарамайды, басында суреттерден қорқатын, одан кейін қазір уже үйреніп алды ғой деймін халық. Аз ұрынды. Темекі қорабында пиктограмма пайда болғалы бері шылым шегушілердің саны артты ма әлде кемді ме? Темекі тартушылардың ойы да әрқилы болды. Меньше стал курить. Намного меньше. Вот когда вот эти большие не кригажи уже охота брать. Я только такие вот покупаю вот это вот давно, между прочим, как только началось вот эти вот. Я другие никакие не беру. Ал сауда орындарының қауымдастығы темекі қорабындағы сурет көлемін жыл сайын ұлғайтқан сайын, соны сылтауратып, саудагерлерді тексеруде көбейе түседі деген уәж айтады. Анығына келгенде, оларды темекіден түсетін пайданың кеміп қалу қаупі көбірек алаңдататын секілді. Егер депутаттар денсаулық туралы кодекске енетін бұл түзетулерді мақылдаса, ол келесі жылы күшіне енетін болады.